Ақын Шаяхмет Оразымбекұлының қалың оқырман қауымға ұсынып отырған бұл жыр жаңа жинағына поэзия әлеміне өзіндік үнін білдіретін, таланттың кемеліне келген шағында туған жырлары енгізіліп отыр. Атила ғасырлар бойы әлемнің әр халқында әр түрлі жырланып келе жатқан қайталанбас тарихи тұлға. Ақынның бұл тақырыпқа қалам сілтер алдында көп ізденіп, көп толғанғанын сол дәуірдегі тарихшылардың келтірген уәждері мен жазбаларын өзгертпей келтіруінен байқауға болады. Сондай-ақ жинақтағы Сүзге ханым, Шырақ дастандары да халқымыздың терең тарихынан бүгінгі ұрпаққа сыр шертеді. Жыр сүйер қауым ақынның қалың орманға ұсынып отырған бұл жыр жинағында сүйсіне оқиды деп ойлаймыз. Олардың мінезі ұлттың мінезі, сөзі қазақтың сөзі, аңызы да қазақтікі, Абайды аңыз еткен халық, кейінгі Ғабитті де, Шерханды да, Әбішті де, Мұқағалиді да, Мұхтар Мағауинді де, Оралхан Бөкейді де, Қадыр Мырза Алиді де аңыз етеді. Олар оқырман сүйіп оқитын, көркем шығармалар тудырып қана қойған жоқ, ұлы дала ұландарының рухын көтеретін тұлғада бола білді. Бұл кітап олардың өмірдегі бейнесі мен сөз өнеріндегі еңбегін шендесіре суреттеуімен де құнды. Белгілі балалар ақыны, әрі композитор Тілеуғазы Бейсенбектің бұл жинағына оның балаларға арналған өлеңдері мен аңыз дастандары және ертегілері топтастырылды. Мұндағы аңыздардың тәрбиелік мәні бар. Балаларды ақылды да, тапқыр, білімді де өнегелі болуға үндейді. Жас жеткіншектерді кішіпейіл болуға, ата-анасын, туған елін, өскен жерін ардақтауға шақырады. Айзат Рақыш халықаралық және республикалық әдеби байқаудың жеңімпазы. Жазушының көркем тілмен көмкеріліп, бай идеялармен айшықталған бұл жинағы ойы терең, рухы ерең оқырмандарға арналған. Бұл кітапта мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, көрнекті ақын Несіпбек Айтұлы балаларға арналған таңдаулы шығармалардың орысша аудармасы қоса беріліп отыр. Қазақ тілінен аударған Сергей Рыбаков. Ақынның әр тақырыпты қамтыған, балалар әлемін балдай түрімен тамсандыра жырлаған өлеңдерімен, аңыз ертегілері жеткіншектерді туған ел мен туған жерді сүюге, жақсыдан үйренуге, жаманнан жиренуге шақырып, мейірімді, қайырымды болуға баулиды, биікке талаптандырады, қиялын қанаттандырады. Жазушы Серік Үсенұлының бұл кітабына соңғы жылдары жазған бір топ әңгімелері енгізілген. Балалар басылымында біраз жыл жұмыс істеп, балаларға жазудың ебін алған қаламгердің шығармалары оқиғасының тартымдылығы мен тілінің жаттықтығымен ерекшеленеді. Алғаш рет 1719 жылы жарық көрген бұл кітапта 28 жыл Американың жағалауындағы елсіз аралда Ұлы Ориноко өзенінің сағасына жақын жерде өзінен басқа кемедегі экипаждан барлығы қаза тауып, кеме апатынан кейін жағаға шығып жападан жалғыз тіршілік еткен теңізші Робинзон Крузоның өмірі, басынан өткерген таңғажайып оқиғалары баяндалады.